Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Сіздердің алдарыңызда Марал Сахметова, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, жеткеншімін. Бүгінгі сабақта сіздерге қазаққа әйгілі халық әні, бүлдірген әнді көрсетіп берсем. Ал бастайық. Бұл әнді орындағанда санауға жет. Санағанның ретімен сіздерге қазір түсіндіріп берейін. Бұл әннің әр кезгелген әннің өзінің өлшемі болады. Орысша айтқанда размер дейміз. Бұл әнде 3-4 размер кездеседі, 2-4 размер кездеседі. Сондықтан соны размерді қалай санауын мен сіздерге түсіндіріп берейін. 3-4-тікті 1-ге, 2-ге, 3-ге деп санаймыз. Ал 2-4-тік размердің 1-ге, 2-ге деп санаймыз. Кеттік бастайық. Соль, до, до, ре, ми, соль. Байқадыңыздар ма? Мен бүгін аккорд деген дыбысты қолдандым сіздерге. Міне, ми, соль. Енді қараңыздар. Бір, ге, екі, ге, үш, ге. Арғарай, сол қолдарыңыз фа нотасына барады, оң қолдарыңыз до, фа, ля осыған барады. Бір, ге, екі, ге, екінші қайталама, фаға өткенде мен түсіндірдім. Бастапқы основной нотасы дейміз қой, основной шегі фа болса, бас бармақпен орындайтын шектеріңіз до, ол қосымша фаны күшейту үшін дыбыс болады. Оң қолда до, до, ре, до, ре. Енді осының басын қосайық. Не шықты? Да бір қабат көрсетіп жіберейін. Мұқият болыңыздар. Санаймыз. Бір, ге, екі, ге, үш, ке,
болды ғой, міне, екігі 2D4-тік размер, міне, басында 3D4-тік размер болды. И мына аккорд деген жаңағы сәтке келгенде 1G, 2G, 1G, 2G деп санайсыздар. Ары қарай. Осы міне соңғы тоқтаған аккордымыз, ол қандай болды? Ең жоғарғы нотасы ля, одан кейінгі міне екінші саусақпен фа шегі, одан кейінгі бас бармағыңызбен до шегі. Соны аласыздар. Сол қолдарыңызда фа. Ол міне жетігінің астынан санағанда до, ре, ми, фа. Төртінші шек. Соны санаймыз. 1G, 2G, 3G. И аккорд қайдан. Енді осыны дұрыстап талдап жіберейік. Жаңағы. Ля, соль, ми, ре. Осы жерде сол қолдарыңыз соль нотасына барады. То есть, бесінші шекке. Оң қолдарыңызбен, екінші саусақпен ми, ре, ми, ля. И сольмен бірге, оң қолдағы сольмен бірге, сол қолдағы доны бірінші саусағыңызбен. Немесе бас бармақ деп атаймыз. Соны аластыр. Соль, ми. Ары қарай. 1G, 2G, 3G. Мына жерде размері жаңағы айттық қой, 3D4-тік болады, 4D4-тік болады деп. Енді бұл жердегі размер сынады. Бұл 7D8-тік деп аталады. 1. Бұл 7-8 размер сіздерге түсініксіз болса, оған аса көп көңіл бөлмей қойыңыз. Ең маңыздысы әуені көңілдеріңізге, құлақтарыңызға сіңіп, осы мен көрсеткен саусақпен орындасаңыздар, жаттап алсаңыздар жақсы. Осы жерде тағы бір көрсетіп жіберейін. 1G, 2G, 3G жаңағы аккордқа көшеміз. Сол қолдарыңызда фа, оң қолдарыңызда ля, фа, до. Төменнен жоғардан төмен санағанда ля, фа, до. Былай болады. Ля, ля, соль. Мына жерде ми. Осы миге келгенде оң қолдарыңыз ля. Немесе алтыншы шекке барады. Ми, до. Алтыншы шектен сол қолдарыңыз бесінші шекке көшеді. Ре, ми, ре, и. 1G, 2G, 1G. Ге, екі, ге. Арғырай қайталанады осы қайырмасы. Енді қазіргі жаңа талдап, буын-буынмен көрген әуенімізді бәрін басын қосып көрейік. Не шықты? Қаны бүлдіргеннің бір куплетін орындап қайырмасымен сіздерге қазір көрсеттім. Сіздер үйреніп алады, жақсылап мұқият жүректеріңізге сақтап алады деген сенімдемін. Енді бір ескере кететінмін. Өткен сабақта сіздерге түсіндірдім.
Мұқият болыңыздар, аппликатура деп айттық, е? Қандай саусақ жетегінің қай шегіне қойылды, сол саусақ мұқият, тек қана сол саусақпен орындалу керек. Себебі, біз саусақтарымызға мүмкіндік беруіміз керек, оны жаттауға, ол шекті міне бойына сіңдіруге, сондықтан осы саусақтарға, аппликатураға мұқият болып сақ болыңыздар. Екінші айта кетерім, жаңғы аккорд деген әуенді үйрендік. Егер де аккорд сіздерге міне бастапқы орындап келе жатқанда қиындау болса, ең бастысы міне аккорд толығымен ойнағанда былай шығады ғой. Бұлай шықпай жатса, тек қана ең басты маңызды дыбыстарына жоғарғыдағы ля мен сол қолыңыздағы фа нотасын ала беріңіздер. Мынаны кейін бойларыңызға, мына терілеріңізге, еттеріңізге сіңген кезде қосып үйреніп аласыздар былай. Бүлдірген әнін орындаудың алдында сіз өзіңіз іштей соған дайындаласыз. Себебі қазақтың қа әндері өзі баяу мінезде, баяу темпте болып жүру керек. Сондықтан орындаудың алдында өзіңіз жаңағы біздің кең даланың образына кіріп дайын болып, соған орындауға өзіңіз іштей соған ниет білдіресіз. Енді сіздерге осы бүлдірген әнін өзімнің жетігенге арнайы түсірген версиясын орындап берейін. Тыңдаңыздар. Thank you.